Ұрлық түбі қорлық. Шымкентте ұрлық қарлық фактілеріне тоқтау болмай тұр. Телман, қатын көпір елді мекендерінің ауыл ақсақалдары. Осы және өзге де мәселелерді аудан тәртіп сақшылары қатысқан жиында талқылады. 2016 жылдың өзінде облысымызда 7000 қылмыс орын алған, оның 366-сы ұрлық қарлыққа байланысты. Біреудің мүлкін қолды қылу, қоғамдық көліктерді қалтаға түсу осы санатта. Ал жаңа заңға жаңаша сипатымен енді. Қазір жәбірленуші кешірсе болғаны, қылмыскер жазадан құтылады. Бұрынғыдай түрмеге қамауға әркез жол жоқ. Өйткені түрме халқын азайту, өркениетті елдер көшіне келесі міндетті елбасы саясатындағы жоспар. Ол есеп беріле береді. Әр жыл беріліп жатыр. Сіздер не айтасыздар? Қалай өзіміздің мүлкімізді қорғаймыз? Қалай бұзақыларды тоқтатамыз? Қалай мынау бізге індет болды, мынау арақ ішу? Өмірде ата-бабамыз арақ ішпеген ғой. Жиында ел қариялары белсенділік танытты. Көп мәселеге қатысты төрелігін айтып шешімін тауып жатты. Олар елді мекен ішінде қоғамдық кезекшілік ұйымдастырып, кешқұрым көше кезген жастарды үйді-үйіне қайтаруға пиелді. Ерікті халық жасағының көмегімен түнгі 11-ден кейін ашық тұратын кафе, дүкендерді жаптыруды ойлайды. Оның басты себебі індетке айналған ішімдіктен сақтандыру. Мен ұсынысым баяғы денді дейтін болады. Денді. Совет үкіметінде мындай ұрлық қарлық жоқ еді. Соның өзінде сапқордан сондай дені не қылатын жақсы жігіттерден. Өзім талай осы жерлерде түнеп осында, мына жер милицияға қанда тұрмын мына осы жерде. Сол жерлерде келіп қолымызға нені байлап. Жеті рет ойлап бір рет кес. Бас қосқандар проблеманың тереңіне үңілді. Ұры алыстан келмейді. Қылмыс жасап жатқандар кімдер? Атын атап түсін түстеу әсте қиын. Ұстап алған ешкім жоқ. Билер өзіңе бекем бол, көршіңді ұры тұтпа деп қазақ даналығына тоқтады. Ал жұрттың үрейін қашырғандар қос тараптың байланысы бекем кезде жазасы қалмайтыны анық. Милицияның ешқандай қатысы жоқ бұл Қайсы біріне кетеді, қай қазаққа кетеді, қай Әзербайжан өзбекке кетеді, осы бірде қанша мың немене бар осы бірде. Қайсысына кетеді, ешқайсысына кете алмайды. Тағы бір батальон мейсен әкеп тұрса, қолдан келмейді. Аяулым Сәрсенбиева, Әли Мәлік, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.